Құрметті көрермен, Таңшолпан 3-ші сағатқа аяқ басты. Өздеріңіз көріп отырғандай, біз қонақжай төрімізден сұхбатымызды жалғастырамыз. Бізге мәртебелі меймандарымыз келіп жайғасты. Таныстырып өтейік. Медицина ғылымдарының докторы, профессор Жақсылық Ақмырзаұлы Досқалиев. Және де өмірсүй трансплантациядан кейінгі емделушілер қоғамы, республикалық қоғамдық қорының президенті Сандуғаш Орынбаева ханым бізде қонақта. Егер де көкейлеріңізде сұрақ болса, бізге қоюларыңызға болады. Мамандарға 75-78-22 телефон номер сіздер үшін қызмет етеді. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіздер. Ең әуелі әңгімеміздің әлқисасын Жақсылық Ақмырзаұлы өзіңізбен бастасақ, елімізде трансплантология саласы күн санап дамып келеді. Бұл әрине бізді журналистерді, жалпы халықты қуантпай қоймайды, себебі әлемдік стандарттарға сәйкес медициналық көмек көрсету мемлекет тарапынан халыққа көрсетілген ең үлкен қамқорлық деп білеміз. Бірақ бұл салада жақсылығымен қатар қиындықтары, яғни проблемалар бар екенін де білеміз. Осы жаңалықтарға тоқталып өтсеңіз. Қайырлы таң. Ең алдымен сізге өзімнің алғысымды білдіремін. Осы студияға шақырып, былай айтқанда маңызы өте жоғары, өте биік саланы әңгімелесу үшін. Енді өздеріңізге мәлім, әр елдің мына медицина саласындағы көмегі трансплантация жасайды ма, әлде жасамайды ма, сонымен қазір былай айтқанда өлшенеді. Осыған орай біз енді дамыған елдердің арасына қосыламыз деген үлкен бағдарламамыз бар, үлкен жолымыз бар деген секілді. Осыған байланысты Қазақстанда 2012 жылдан бастап трансплантация саласы өте жақсы дамып келе жатыр. Айтып кететін нәрсе, қазір мінекей 7 орталықта трансплантация операция жасалынады. Соның ішінде Алматыда жасалынады, оңтүстікте Қазақстанның Шымкентте, батыс Қазақстан бойынша Ақтөбеде, шығыс Қазақстан бойынша Өскеменде және осы Астанада 2 орталықта сондай трансплантация жасау операция жасалынады. Мінекей соның ішінде қуантарлық жағдай соңғы кезде, соңғы 2-3 жылдың ішінде кішкентай балалардың да ағзасын ауыстыруға біздің қазақстандықтардың қолы жетті. Мінекей осының бәрі де қуантатын жағдай. Бүгінгі таңда 1600-ден астам адамға осындай ағзасын ауыстыру, трансплантация жасау операция жасалды. Соның ішінде ең күрделісі ол жүректі ауыстыру, өкпені ауыстыру және де бауырды ауыстыру ол енді күрделі болып саналады. Бүйрек ауыстыру операция енді ол бұрыннан келе жатқан операция, бірақ оның да ол оңай операция емес. Енді осыған орай біздің заңда көрсетілген ол жаңағы кодексте көрсетілген біздің Қазақстанда донор болатын тірі адамдар донор болады. Соның ішінде дұрыс түсіну керек, тірі адамдардың ішінде ол осы туысы болу міндетті емес. Бірінші ол генетикалық байланыс болу керек. Өздеріңіз білесіз, енді қазақтардың гені, біздің гендеріміз былай қарасаңыз, бірнеше ұлттан табуға болады. Ол бір. Екінші, ол адамның ағзасы, құрамы бір-біріне сәйкес келу керек. Енді лейкоциттердің антиген деген бар, соған байланысты бір-біріне келетін болса, онда біз ағзаны ауыстыра береміз. Енді тағы да бір қуантарлық жағдай, біздің қазір Қазақстанда медициналық туризм деген бар. Соның ішінде шетелден де келіп, өзінің донорымен бірге келіп, біздің Қазақстанда 2 жерде, 3 жерде осы операция жасалынып жатыр. Демек, біздің трансплантация саласында, соның ішінде бүйрек ауыстыру саласындағы деңгейіміз дамыған елдердің деңгейінен төмен емес деуге болады. Соның ішінде келіп жатырған өзіміздің көршілес елдер, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан, және соңғы кезде Израильдан да келіп, біздерде осы операция жасалынып жатыр. Ол енді жақсы көрсеткіш деп айтуға болады. Демек, бізге шетелдік азаматтар біздің хирургтерге, трансплантологқа үлкен сеніммен бір жағынан артып, екінші жағынан сол үлкен сеніммен келіп жатыр деген сөз.
Енді бұл саланың да қиын жағдайы бар. Қиын жағдай ол донордың тапшылығы. Егер де мен жаңа айтсам, тірі адамдар осындай жаңағы қойып отырған мақсаттарымызды айттық. Ал дамыған елдерде көбінесе мәйттен алып салынады. Оның ішінде мына Еуропада ең алдында келе жатырған Испания, мысалы, Италия, Германия, дамыған елдерде айтып отырмын. Америкада болсын, Канадада болсын. Вот мінекей олар мәйттен алып салынады. Мәйт дегеніміз не? Екі жағдайда мәйттен ағзасын алуға болады. Ол бірінші жарақат алғанда, әсіресе миын жарақаттағанда, ол өздеріңіз білесіз, көп жағдайда болады. Ол жарақат, мысалы, автодорожный травма дейді, басқа травма болсын. Екінші жағдай миға қан кеткенде. Бірақ оның да ішінде, мысалы, 100 мәйіт болса, оның ішінде тек 30%-ның ғана ағзасын алуға болады. Өйткені созылмалы аурулар болады, инфекциялар болады, жас деген сияқты. Біз 60-тан кейінге, 60-тан жоғары жастан органның алмаймыз. Өйткені біріншіден ол органның тіпте алып салғанның өзінде де жұмыс істеу мөлшері ұзаққа жетпейді. 3-4, асып кетсе 1-5 жылдай болады. Сондықтан, мінекей осы 18-ден кәмілетке толған жастан бастап, сол 60-қа шейін, 60-қа шейін осы мерзімдегі адамдардан орган алуға. Демек, майттың өзінде де шектеу болып жатыр деген сөз. Тек 30%-ын ғана пайдалануға жарайды дегеніңізге қарағанда үлкен талаптар қойылатын сияқты расында. Әрине. Сөзіңіз аузыңызда хабарласып отырған көрермен бар көрінет, алғыс айтсам дейді, яғни донордың қызметіне жүгінген болу керек. Қайырлы таң, сәлеметсіз бе, байланыстасыз? Қайырлы таң. Көрермен. Сіз тыңдап тұрмыз. Сіз байланыстасыз. Қорғасын аға, біз сіз. Мен жаңа сұрақ қойайын деп айтқаным, жаңағы донор, мысалы мен 70-тен асқан, мысалы үшін мен жаңағыда донор болуға болады ма, мысалы үшін, біреуге керек жағдайда жаңағыдай, не алған кезде, мысалы үшін бір жастар болады ғой, мысалы үшін, анада, мысалы үшін Денис қайтыс болды, қан жетіспей, әйтпесе соның бүйрегі зақымданып қалды, жаңа бүйрегім беретін болса, мен мысал үшін берерім, ақша да ештеңкеде дәметпейм мысал үшін. Сондай бір белгілі тұлғаларға не қалатын болса, мен бүйрегімді нелерімді беруге болады ма? Жаңа сіздер айттыңыздар, 60-қа дейін кегеріне не қалады деді, 14-5 жылға дейін не қалады дегенен кейін мені енді сол сұрақты қояйын деп отқан тұғым. Енді жарамайды ма, сонда денсаулығым жақсы, менде ешқандай не жоқ. Жақсы, менде ешқандай денсаулыққа жалғыз жоқ. Қорғас мырзаның сұрағы. Тілегіңізге көп рахмет, үлкен жүрегіңізге рахмет. Бірақ, мінекі 70-ке келіп қалсаңыз, енді арғарайда сізде өмір сүруіңіз керек. Мынау адам 70-ке келді деген, ол кейбір ағзалар тозды деген сөз. Соның ішінде мына бөтекесі болсын, бауыры болсын, жүрегі болсын. Ол оңай операция емес. Мынау ағзаны алып, біреуге салу деген сияқты. Тіпті алудың өзінде де сіз көтере алмауыңыз мүмкін. Ақыр аяғында тіпті сізді жоғалтып алуыңыз мүмкін. Олай медицина тілінде айтқанда өте жоғары риск. Осыған байланысты сізге көп рахмет. Осы үндеуіңізді жас жігіттерге, жас адамдарға сіз үндесеңіз, сізге мыңда бір рахмет айтам. Иә, расында да қамқорлық танытып жатқан көрерменімізге алғыс айтамыз. Енді жаңа өз сөзіңізде мәйттен жаңағы донорлық ағзаларды алу туралы әңгімені бастадық қой. Қасыңызда отырған Сандуғаш ханымның өзі басынан осындай операцияны өткерген. Сол туралы да айта кетсек, осы кісінің аузынан естісек, жалпы операциядан кейінгі жағдайыңыз қалай, одан кейін осы трансплантациядан кейінгі оңалту жұмыстарын атқаратын қор ашқаныңызды да білеміз. Өз аузыңыздан білсек. Саламатсыз ба? Екі жыл болды. Менде бүйрек трансплантация операциясы болды. Сонан кейін мен осы қоғамды басқарамын.
Біз трансплантациялық өткен пациенттерге көмектесеміз. Қандай көмек көрсетесіз? Көмек психологиядан, юристік, реабилитациядан өтеге, және жұмысқа орласуға. Бүгін жағдайыңыз жақсы ғой, екі жыл өткеннен кейін үйрек өзіңіздікіндей жұмыс істеп тұр, иә? Өте жақсы. Бұл сала Қазақстанға 1978 жылы алғаш келген деген дерек бар бізде. Бүгінгі күні ағза ауыстыруға мұқтаж науқастардың саны қанша? Өте жақсы сұрақ. Расында да бұл сала 1978 жылы біздің Қазақстанда Сызғанов атындағы хирургияда профессор Сутыйка жасаған өгізде мәйттен алып салынатын едік. Бірақ оның нәтижесі онша жоғары емес. Өйткені адам өлгеннен кейін, 45 минут уақыт өткеннен кейін, енді басқа ағзалары өліп бара жатқанда, сол 100% олар қызмет атқармайтын. Қалыпты режимдегідей жұмыс. Бір 20-25% атқаратын, оның ішінде кілең жастардың ағзасы. Бүгінгі таңда, мысалы, 2700-дей адам осы бүйрегін ауыстыруға тәуелді. Олардың барлығы да күнде барып диализ жасайды, енді бұлай бір аппаратқа қарап отыр деген сөз. 1700-дей адамға ол бауырын ауыстыру керек. 150 адамдай олар жүрегін ауыстыру керек. Осы оларға бүгін ертең бір айдың арасында ауыстыру қажет. Өйткені жүрегінің жартысы мынау арбаға байланып жүр, аппаратқа тәуелді. Енді 15 шақты адам олар өкпесін ауыстыруға тәуелді. Олар күндіз-түні оттегімен өмір сүріп жатыр. Жасанды оттегімен? Олар сол стационарда оттегіне енді тәуелді, онсыз өмір сүрілмейтін адамдар. Осыған байланысты мен қазақстандықтарға өзіміздің жаңағы жерлестерімізге айтатын үндеуім бар еді. Құрметті қазақстандықтар, сіз бір мәселені түсінуіңіз керек. Біз тәуелсіз еліміз. Біз дамыған елге бақ бұрған еліміз. Олай болатығым болса, біз дамыған елдердің мына медицина саласындағы тәсілін онында қолдануымыз керек. Мысалы, мен айтып кеттім, дамыған елде көп жағдайда трансплантация саласында ағзаны мәйттен алынады. Адамның миы өлгеннен кейін, бір-екі күннен кейін бүкін ағзаларды өледі. Демек, ол мәйт деп саналынады. Заң бойынша да, медицина термин бойынша да. Ал, енді мен жаңа айтып кеттім, оның ішінде тек қана 30%-ның ағзасы жарайды. Менің айтайын деп отырған, құрметті қазақстандықтар, сіздер енді әрине қиын бауырларыңыз болады, балаларыңыз болады, жақындарыңыз болады. Осында жағдайға түскенде басқа жағдайды ойлау керек. Мен жаңағы тек қана құрт цифрлар емес. Олар тірі адам, көздері жаутаңдап осы қашан мен өмірімді қалай арғарай жалғастырамын деп. Өйткені егерде оларға ағзасын ауыстырсақ, олар қоғамға пайда келтіреді. Біздің қоғамымыз арғарай дамиды деген сөз. Осыған орай, мен сіздерге өтінішім дәрігер ретінде, тіпті сұрап отырған көмегім, егерде осындай жағдай болатығым болса, сіз бізге ағзасын алуға рұқсат беріңіз. Бірақ заңда көрсетілген бір рұқсат сұрауымыз қажет емес. Заңда көрсетілген адам тірі кезінде егерде өзі жазып кетсе, мен донор болмаймын деп, ол кісіден ешкімде донор сұрамайды. Ал егерде донор боламын деп жазып кетсе, онда ешкімнен сұрамай алуға құқымыз бар. Бірақ кейбір адамдар оны жазбайда қалады. Осындай жағдайда заңда көрсетілген біз ешкімнен сұрамай, сол ағзасын алып, қажет адамға салуымызға құқымыз бар. Бірақ біз енді кішкентай Қазақстан, кішкентай деп отырғамыз, не бәрі 18 миллион, 18 миллион халықпыз. Біз, мына дәрігерлер, сіздердің алдыңыздан өткеніңізді соны дұрыс көреміз. Бірақ осылай алдыңыздан өткенде де бізге дұрыстап қарағаныңызды
тілеймін. Өйткені бір майт бес адамның өмірін арғалай жалғастыруға мүмкіндік береді. Олай болатын болса, біз енді майт болған адам Құдай алдынан жарылқасын дейміз. Ол жаңағы жер астына кеткенде оған ағзалары керек емес. 3-4 жылда бәрі еріп кетеді, тек қана сүйегі қалады. Ал жаны Алланың қолына кетеді деп айтатын деректер бар. Олай болатын болса, мен ойлаймын, барлығымыз жұмыл қызмет атқарсақ, осы трансплантация саласын үлкен деңгейге қойып, мынау мұқтаж адамдардың лайықтығында жанын алып барып, әр қарай өзіміздің қоғамымызға жұмсауға болады деген сөз. Демек, ол үлкен сауап деген деп айтуға болады. Мына мұқтаж адамға көмек берген. Жаңа өмір сыйлады. Жақсылық Ақмырзаұлы, осы орайда енді бағанадан бері біз науқастар жайында олардың өмірлерін құтқарып қалу үшін донорлардың қажеттілігін айтып жатырмыз. Енді осындай жағдайға жеткізбес үшін адам өз өмірін қалай сақтау керек, өзінің ішкі ағзаларын қалай қорғау керек, ауырмай тұрып ауырмаудың жолын қалай іздеу керек, осы жөнінде де айтып өтейікші. Осы дұрыс айтып жатсыз. Өкінішке орай, кейбір мынау ағзаны ауыстыратын жағдай, ол туа біткен жағдайлар болады. Оған енді ешкімде шектеу қоя алмайды. Ол ананың құрсағында болып жатқан нәсте, туғаннан кейін баланың не бауырының өт жолы бітеу туады, не басқа енді нысаналы деп санайды. Ол бір бөлек. Сіздің айтып отырғаныңыз, мынау адам өзінің денсаулығына немқұрайлы қараған кезде болатын, қабынған кездегі болатын істе ғой. Осыған орай мен айта дегенім, біздің жақсы бағдарламамыз бар, осы бірнеше жыл болып жатыр денсаулық сақтау саласында. Өздерің естіген боларсыз, саламатты Қазақстан деген бар, қазір денсаулық сақтау деген, денсаулық деген. Мінекі сөздерде саламатты өмір салт жүргізетін жағдай күнде айтылып жатыр. Мен ойлаймын, енді қазір осы спортқа шұғылданып жатқан, дұрыс тамақтанып жатқан, енді денсаулық не екенін, сол денсаулықтың дәмін біліп келе жатқан адамдар өте саны көбейіп жатыр. Өздеріңіз білесіз, мынау енді біз Совет үкіметінен шықтық қой, ол кезде енді ең алғашқы адамның денсаулығы бағаланғанмен де, бірақ адам өз-өзінің денсаулығын бағалаған жоқ. Өйткені ең алдымен жұмыс, ең алдымен жаңағы соның ішінде ауыр жұмыс, соның ішінде ауыр жұмыстың ішінде коэффициент, ақша төлеу жағын, со жағына көп мен ойлаймын, мынау көңіл бөлініп кетті. Бірақ қазір осы мен ойлайтын, мен енді көріп келе жатырмын, біздің жастарымыз, орта жастағы адамдар осы денсаулыққа байланысты көп салауатты өмір салтын сұруды, соны енгізіп жатыр өзінің өміріне. Көп спорт кешендері бар, фитнес кешендері бар, соның ішінде жаңағы мынау халыққа жеткізетін бүкіл спорт инвентарь деген сияқты, велоспорт, өзіңіз білесіз, мынау Астанада да өткенде 20 жылдығына бүкіл осы бірнеше облыс мына велодорожка дейміз, веложол салынып кетті. Оның барлығы да тектен тек емес, оның барлығы да біздің еліміздің денсаулығы жақсы болсын, ары қарай өмір ұзарсын деп жасалынып жатқан зат. Осыған байланысты мен ойлаймын, халық оны қолдау керек, оны жасау керек. Егер де осының барлығы да ойдан шығатын болса, 100% шығатын болса, біздің өміріміз ары қарай жалғасып, бақытты өмір сүреміз деген мен кәміл сенемін. Аяқталуға жақын, кешірім өтінеміз, әрине тікелей эфир болғандықтан барлығын қамти алмаймыз. Дегенмен бір сұрақ біздің көрерменімізден болса, және бізден. Иә, құрметті көрермен, байланыстасыз, тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз бе? Отырмын. Иә. Иә, сіз байланыстасыз, уақытымыз. Алло, саламатсыз ба? Иә, айта беріңіз. Сәлеметсіз бе? Мына менің бір балам бар, 40 жаста. Бүйрегі тасқа айналып кеткен, диализде жатады. Со диализде уже 2 жыл болды ма, 3 жыл болды ма, жағдай өте қиын. Бүйрегін ауыстыруға қалай болар екен, көмектесе аласыз ба? Сізден қалай хабарласуға болады? Жақсы. Егер де бұл сұрақ маған деп ойлаймын, мен қазір мына орталықта Астанада қызмет жасаймын.
онкология және трансплантология орталығында. Содан мен таңғы 7:30-нан бастап сондамын. Соған келсеңіз, ары қарай сіздің мәселеңіз шешуге болады. Не мәйіттен алып саламыз, не тірі адамнан донор болатын болса, сіздерді оны ауыстырып береміз. Жақсы, көрермен өз сұрағына жауап алды деп ойлаймын. Соңғы сұрақ болсын. Жаңа өзіңіз айттыңыз, адам егер келісім беретін болса, оның ағзасын пайдалануға болады деп. Ол келісімді қайда, қалай беру керек? Дұрыс сұрақ. Заң бойынша, және заңнан кейінгі мынау біздің министерствоның несі бар, приказ дейміз, бұйрығы бар. Әр адам өзінің поликлиникасына барып, кәдімгі тұрғылықты тұрған жерге. Сол жерде барып айтуына болады. Мен донор боламын, я болмаймын деп. Ол жақтан бірақ болаймын деген, болам деген ол кәдімгі қатып қалған сөз емес. Біраздан кейін тіпті қайта ойы шығу болмаймын деп барып ауыстыруға болады. Егер өмірімде қандай да бір оқыс оқиға болса, мен донор болуға дайынмын деген қағазды қол қоюға барлығымыз біз әрине үндейміз және шақырамыз. Солай ғой. Қазір как науқан жүріп жатыр, әр адам осы қазақстандықтар өзінің поликлиникасына, қалаған поликлиникасына тіркелсін деп. Мінекей осы мүмкіндікті пайдалануға болады. Әркімнің өз таңдауы әрине, бірақ біз өз тарапымыздан әрине отандастарымызға сондай кеңес береміз, жақсылық жасап жарысайық дейміз. Меймандарымызға алғыс айтайық. Иә, құрметті біздің меймандарымыз, сіздерге мың алғыс. Таңғы алтын уақыттарыңызды бөліп осындай керемет пайдалы ақпараттармен бөлісіп отырсыздар. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз шағын ғана аңдатпадан кейін.